Проектор. Үйіңізде нағыз кинотеатр құрудың тамаша тәсілі. Бұл Петр. Ол үйден шықпай-ақ нағыз кинозалдағыдай сезінгісі келеді. Ол не таңдау керек? Оған көмектесу үшін таңдауды проекторда тоқтатуды ұсынайық. Сонымен Петр фильмдерді, спорттық бағдарламаларды көру үшін және отбасы мен достарымен ойын ойнау үшін үлкен және сапалы кескін алғысы келеді. Оған жарық орын жайда да жарқын шынайы кескіндер жасайтын проектор қажет. Epson TrueColor. Бұл Epsonнан сапалы кескіннің кепілі. Epson проекторларында пайдаланылатын Epson 3 LCD технологиясы жарқын және түске қанық проекцияны қамтамасыз етеді. Дәл өмірдегідей. Epson проекторларының ақ бойынша жарықтығы әрқашан түс жарықтығына тең. Бұл олардың түс жарықтығы бір чипті DLP проекторларына қарағанда 3 есе жарқын екенін білдіреді. Осындай проектормен Петр жарықтандырылған бөлмеде керемет кескін алады. Және мұның бәрі көп шығынсыз. Өйткені оған тіпті бюджеттік Epson проекторы жеткілікті. Диванға ыңғайлы отырып көңіл көтергіңіз келгенде бозғылт сурет көру дұрыс емес. Бұған қарағың да келмейді. Ал көз күңгірт проекциядан тез шаршайды. Алайда кескін жарқын болғанда ұсақ бөлшектерді көріп, ұмытылмас әсер алуға болады. Сондықтан түс жарықтығы проектордың маңызды сипаттамасы. Проектор шағын болғандықтан оған орын табу оңай. Экран неғұрлым үлкен болса, Петрдің көзі соғұрлым аз шаршайды. Проекторды таңдау қиын міндет емес. Әртүрлі проекторлар әртүрлі тапсырмалар үшін жасалғандықтан, Петр алдымен проектор мен экран немесе қабырға арасындағы қашықтықты анықтайды. Содан кейін қолайлы модельді таңдайды. Енді Петр дәл үйінде 300 дюймге дейінгі суретті тамашалай алады. Нағыз кинотеатрдағыдай сезіну. Үлкен теледидарды үй ішінде сүйремей-ақ, кез келген жерде жасауға болатын кинотеатрдағыдай.